Так, всем ассаламу алейкум жігіттер, қалайсыңдар достар. В общем, бүгінгі видеода, мен деген 100 теңгемен 1000 теңге настройкасын салыстыратын боламын. Сендерге видео ұнаса лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп кетіңдер жігіттер. Және достар, бізде 738 подписчик болып тұр екен жігіттер. Давайте тез 1000 подписчикқа жеткізсек достар. В общем, алдыңғы видеода міне осы бала, менің құпия сөзімді тауып, бір апталық ваучер ұтып алған болатын. Енді осы видеода мен любой жерде бір сөз айтамын, сол сөз тапқан адамға мен бір апталық ваучер салып беретін боламын. Оның шарттары арнаға тіркелген болуын керексің, және осы видеоға лайк басып, сосын мен айтқан сөзді комментарияға жазып, қасына айдиңді жазып кет, мен саған сразу сол нені жіберетін боламын жігіттер. Сол бір апталық ваучер сразу салып жіберетін боламын. В общем, жігіттер, міне біз деген 100 теңгенің настройкасын тексерейік деп жатырық. Бұл настройка ұша ма ұшпай ма білмейміз, пока что менде әлі қойған жоқ, мен енді тексеріп жатырмын жігіттер. В общем, 1000 теңге настройкасын жігіттер қақтан алдым дейсіңдер ма? Мен 1000 теңге настройкасын бір ютуберден алдым. Ол ютуберді сендер білесіңдер ше. Айтайын ба, бірақ айтпай қойынға айтсам сендер маған бүйтіп, мына настройкасы ұшпайды ғой, мынау деп айтулары мүмкін. Сол үшін мен ол ютубердің атын айтпаймын. Ол ютубердің аты Дамир. Жігіттер, мен Дамирден алдым енді. Ебать, что за хуйня, джиги ебана. Мискилік болып қалды. Бопты бір жоға кешіреміз, мискилік болып қалды. Ұшпай атқан шығар оттяжка 100 теңгенің. В общем, не советую вам бар емес па 100 теңгеге настройка алуға. Мен енді сендер үшін осы 100 теңгеге настройка сатып алдым. Өзімнің маңдай термен тапқан 100 теңгемді құртып сендерге осындай настройка алып видео шығарып жатқан жайым бар. Мана настройкасы не мынау? Вообще ұшпайды ғой, менің көзімді жұмып әшін жасай салатын настройкамның өзі бұдан жақсы шығады ғой. Так, жігіттер, мен қателесіп кетіппін. Ё-моё, оказывается, жігіттер, оның настройкасында несінде кнопка огня 62-де тұрады екен. Мен болсам 72-ге қойып қойғам ғой. Ё-моё, қателесіп кеттім. Ондай қателіктер болып тұрады енді. Жарайды енді. Енді атешка болсын ұшу керек шека, ұшпасын. Тура 100 теңгемді қайтар деймін, айтпасам. Ё-моё. Так, жігіттер, ё-моё, 12 бердім. Так, давай басына қадап салса ол жерде. Фулқа кететін еді. Осы моментте менің өзімнің настройкам болғанда full head жабыстырып басайтын едім. Мынау таза зажимшік екен, бауырым, өйтіп зажимать етпесей. Бауырым, чё ты так зажимаешь, а? Так, жігіттер, енді ничего страшного, бұл енді 100 теңгенің настройкасы болған соң енді түсініп қарауға болады енді. Так, бірақ сонда да жігіттер зажимать етпесіңдер, не істеп жүр нау. Так, бір хет кетті, және де қазір шығамызда. Ё-моё, мынау. Так, ой, в общем, префайр тастау керек қоман. Жоқ, тастамау керек, просто настройканы тастыру керек екен, да жігіттер. Бүткен оттяжка деген что за фигня оттяжка. Жігіттер, 100 теңгенің оттяжкасы ұшпайды бар емес пе ше. Кетіп 1000 теңгенің настройкасын тексере салайықшы, мағана айыпсына 100 теңге. Не мынау вообще ұшпайды ғой? Так, достар, енді біз деген 1000 теңгенің настройкасына келіп жеттік. 1000 теңгенің настройкасы осындай екен. По умолчанию қоямыз да, біріншісі 200, екіншісі бізде 170-те тұратын болады. Так, 170, алына үшіншісі болса 165-те тұратын болады жігіттер. 164, так 162, 163, 165-ке қоятын боламыз жігіттер. 2x прицел дегенде, так 4x прицел дегенде 170-ке қоятын боламыз. Снайперский прицел дегенде 150-ге қоятын боламыз жігіттер. Кнопка огнямыз бар емес па? Кнопка огнямыз қазір бізде 51-де тұратын болады. Қазір 51-ге қояйын да, кеттік ал енді. Тура енді осы 1000 теңге настройкасын ұшпаса жігіттер, мен деген не істеймін деймін ба? В общем, бір ұшпай қалса 1000 теңге минус болды. Так, жаңағы 100 теңге минус болды, кіріп кеттім жігіттер. Жарайды, сендер үшін бәрін аямаймын. В общем, так, жігіттер. Так дейсің, мен анау қаяқтан шығады екен енді. Так, былай секіреміз да. Так, бұл жігітіміз біздің қаяқтай. Мін тұр екен ғой. Так, былай кетті 30 береміз, 32 кетті ма. Енді былай 262-сін қадап жүреміз. Мынау настройка рандом ма жігіттер? Рандом кеткен не ғой бұл настройка ғой жігіттер. Рандом кеткен хедшот, Так,
Так, в общем, жігіттер, бұл жаңағы құпия сөз, бір ваучер ұтып алған келсе, осы құпия сөзді айтыңдар деп айтқан болатын. Ол құпия сөзінің аты бека тека дискотека, короче. Жоқ, олай емес. Так, құпия сөз ойлап табайық жігіттер. Енді құпия сөзіміз біздің диван болсын. Так, осы комментарияның астына диван деп жазыңдар да өздерінің нелеріңді айдиларын жазып кетіңдер. Короче, бүйтесің, мысалы айдиларын 1 2 3 4 5 болса диван дейсіңдер да. Құпия сөз қос нүкте диван, сосын барып өздерінің айдиларын жазып кетіңдер. Мен сендерге сразу 1 апталық ваучерді салып жіберетін боламын, достар. В общем, мынау досымыз біздің не алып жатыр десеңіздер, достар, бұл менің досым, короче, досым емес, короче, бір балауы АК-47 мен скар алған ғой. Мен осы оружиялармен өтірік афк болып тұрайын да, келіп қалған кезде басына қадап жібермеймін ба, иә? Так, бұл енді қашан келеді екен, жігіттер, жайт қойшы, өзім жүгіріп бараса еш желание жоқ күтуге. Мен оған жақта тұр ғой, басына түсеміз да 272-сін қадап тастай саламыз. Бұл 272 қадау, анау қадамау, қадау, в общем, маған әшейін сән ғой, жігіттер. Так, если бля өзім настройкам болғанда мен 3-0 ұтатын ем же. Жәнелегі бірінші каткадегі бір аптада сухой алатын ем. Енді өзім настройкам болған соң, короче, енді бұл мен настройкам емес, сол үшін менде дұрыс ұшпай жатқан жайы бар. Вроде нормально ұшып тұр, 1000 теңгеге ше, 1000 теңгеге стойк па, стойк емес пе, комментарий жазып кетіңдер. Кімге осы настройкам бер жүрейін, комментарияға тоже жазып кетіңдер. Так, мынау чела салмап кетті, бірақ 129-ын қадап жүрген едім ғой, жігіттер. Что за фигня, а? Айтыңдар жігіттер, что за фигня. Так, комментарияға жігіттер естеріңде ғой да, не жазатынымыз диван дейміз да, қастарына өздерінің айдиларын жазып кетіңдер, бауырлар, короче, мен сендерге сразу салып жүретін боламын 1 апталық ваучерді. Так, қолымызда Винчестер. Так, бұл енді шыққан кезде қадап тастауымыз керек, жігіттер. Бұл так басына фулка, бірақ өлмей қалды, және де упорда. Мынау не деген бас мынау, жігіттер. Кім осы оттяжка бере алады, комментария жазып кетіңдер, мен осы оттяжка бере аламын деп. Так, бірақ базар жоқ, оттяжка фулка ашып кетті. Мойындаймын, әдемі, бірақ мен настройкама жетпейді деп қойасың ғой, короче. Так, өтірік афк болады ма, жақындан кезде қайтан. Так, жеге қайтан фулка беруге тырысатын боламыз. Так, өсіп шығамыз да, арт қараймыз, басына қадап тастаймыз ғой, короче. Не деген бас мынау дейсің ғой. В общем, жеген осымен біздің видеомыз аяқталды. Видеоны аса лайктарын басып, ана тіркеліп кетіңдер, короче, жігіттер. В общем, сендермен бірге болған бұл мен Бека. В общем, всем давайте, всем пока. От души всем за подписку, за лайки дейсің ғой, короче, всем давайте. Пока. Так, қазір өзім настройкам қойып алмасам.